Қайырлы кеш, құрметті вебинар көрермендері, достар. Бүгінгі мен осы репродуктивті медицина орталығының уролог-андролог дәрігері Қартанбаев Ерік Қайпергенұлы. Бүгінгі вебинар тақырыбымыз ерлер бедеулігі, ерлерді тексеру, эякулятты зерттеудегі ерлердің дайындықтары. Әлемде осы ерлер бедеулігіне байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының анықтамасы бойынша осы бір ерлі зайыптылардың арасындағы бір жыл ешқандай қосымша дәрі дәрмексіз, мүше қабсыз жоспарлау барысындағы жүктіліктің пайда болмауы кезінде бедеулік деп осыны айтады. Әлемде 15%-ға жуық ерлі зайыптылардың арасында бедеулік кездесіп жатып, соның ішінде ерлер тарапынан 50%-ға жуық бедеулікті анықтап жатамыз. Кез келген уақытта ерлі зайыптыларды бір уақытта тексерген жақсы болып, өйткені әр проблеманы әйелдікі, еркектікі деп бөліп жармай, оны бірге тексерген жақсы болады. Ал ерлер жақтан оны тексеру ең жылдан әрі оңай түрі ол бірінші спермограммасын тапсыру. Ерлер жақтан пайда болған бедеуліктер болса, оның 90%-ға жуық шешімі қазіргі заманда анықталып отыр. Келесі слайдта анықталғандай, бұл бедеулік өте көп факторлы проблема болып табылып, оны жан-жақты қарастырған дұрыс. Ең бастысы анамнезінен, туылғаннан бастап, бала кезінде қандай ауруларды басынан өткізді, операциялар болды ма, қандай жарақаттар, травмалар болған бәрін анықтап, жалпы денсаулық жағын, қоршаған ортасын, өмір салтын және генетикалық маңызды зерттеулерді сұрап анықтап алған жөн. Әр ай сайын әйелдердің циклына байланысты жүктілік пайда болу көрсеткіші 15-20%-ға жақын. Ерлер бедеулігін бір жыл күтпей, жаңа басында айтып кеткендей, бір жылдың ішінде жүкті болмаса, содан кейін ғана тексерілу керек деген ол барлық ер азаматтарға қатысты емес. Егер жаңа туылғанда, жас кезінде, бала кезінде операциялар болса, оталар жасалып жатса, криптархизм, шап жарығы, грижа дейді, пахлы грижа, варикоцелия, ұмағзаларына су жиналса, гидроцелия, сол кезде уже ертерек тексерілген жөн, хотя бы бір спермограммасын тапсырып, соны арғырай тексеру керек па, керек емес па, соны анықтап алған жөн. Және де басынан өткізген вирусты паротит, халық арасында свинка деп атайды, соны егер анамнезінде болса, соны анықтап, ертерек тексеруге, дәрігерге қаралған жөнірек. Сосын кейбір азаматтарымыз кеш үйленіп жатады, қазіргі заманға байланысты көбісі жұмыс үй іздейді, жұмыс қарайды, сонымен уақытты өткізіп 35-тен асқаннан кейін екі жас қосылып жатады. Сол кезде әйелдің жасы 35-тен жоғары болса, онда бір жыл уақыт өткізбей ары қарай тексерілген жөн. Енді келетін болсақ, ер азаматтар жағынан не тапсыру керек ең бастысы? Ең бастысы, ең қарапайым түр ол спермограмма тапсыру керек. Спермограмма тапсыруға дейінгі дайындық ол 3-5 күн жыныстық қатынасқа түспеу, 7-10 күндей ыстық жоғарғы температурада жұмыс істемеу, жоғарғы температураға организмді келтірмеу, монша, сауна, ыстық ванна дегендерді 10 күнге дейін дайындалу барысында түспек қойған жақсы. Және 7-10 күндей
ішімдік ішпеу және ашты тұзды тамақтарды азайту керек. Ал ең қолайлы әдіс ол спермограмма тапсырғанда мастурбация әдісі болып табылады. Оны ары қарай слайдтарымызда көрсетіп кетеміз. Ең бүкіл әлемде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының айтуы бойынша, бүкіл авторлардың айтуы бойынша ұрықтың пісіп жетілуі басынан түзіліп аяғына дейін ұрық болып пісіп жетілуі ол орта есеппен алғанда 72 күнге дейін созылады екен. Егер жағымсыз факторлар болып жатса, мысалы жоғарғы температура болып ауырып қалған жағдайлар болса, онда осы 2 ай аралық өткізіп содан кейін ғана ұрықты жаңадан тапсырған дұрыс деп есептейміз. Бізде ұрық тапсырған кезде көп жағдайда келіп жатады. Тек қана қозғалғышын қарап береді, басқа-басқа. Ал спермограмманы тапсырғанда ең бастысы кейінірек соны анықтаса, экуляттың ішіндегі концентрациясы дейміз, қозғалғыштығы дейміз, ішінде келетін лейкоцит, эритроциттің бәрін көріп, уақытын, сұйылу уақыты болады, көлемі болады, сосын ең маңыздысы морфология, мартес дегендер болады. Соның бәрін анықтап, ары қарай уже дальше керек па, керек емес па зерттеу, соны қарау керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 5-ші қайта қаралуы бойынша 2010 жылғы ұсыныстары бойынша біз осы көрсеткіштермен қазіргі заманда жұмыс істеп жатырмыз. Ол күнделікті бізге келетін спермограмманың мысалы 1 миллилитрде концентрациясы 15 миллионнан жоғары болу керек. Жалпы шыққан ұрықтың жалпы саны 39 миллионнан жоғары болу керек. Қозғалыс А және Б фракциялары 40%-тен жоғары болу керек. А класы ең қозғалмалы түрі 32%-тен жоғары болса, осы жағдайларда жүктілік болу мүмкіндігі жоғары деген баға беріп жатамыз. Және морфология бойынша 4%-тен 4%-дан жоғары болса, ол өте жақсы көрсеткіш. Мартес 50%-дан төмен болу керек. Және көлемі 1,5 миллилитрден жоғары болса, ол жақсы көрсеткіштердің қатарына жатады. Сұйылу уақыты сперматозоидтың 60 минуттан төмен болу керек. Және басқа түрлері көп. Және осы спермограмманы біз расшифровка деп айтаймыз. Расшифровка жасағанда олигозооспермия деп диагноз қойылып жатады. Соған байланысты ары қарай зерттеу керек па, керек емес па, соны анықтау үшін мысалы олигозооспермия дегеніміз ол жаңағы концентрацияның төмендеуі деп аталады. Басында айтып кеткендей, тек қана қозғалғыштығына қарамай, бүкіл көрсеткіштерді қарау керек жақсылап. Олигозооспермия дегеніміз концентрацияның төмендеуі, астенозооспермия дегеніміз жаңағы қозғалысының төмендеуі, тератозооспермия дегеніміз жаңағы морфологиялық жақсы сперматозоидтардың санының азайып кетуі, олигоспермия дегеніміз жалпы шыққан ұрықтың көлемінің азаюы, аспермия дегеніміз ол мүлдем ұрықтың болмауы, азооспермия дегеніміз ол экуляттың ішінде ұрықтың болмауы. Ары қарай некрозооспермия ол жаңағы қозғалысты спермалардың өте төмен болуы. Ал криптозооспермия дегеніміз осы қозғалмайтын ұрықтарды центрифугадан өткізгендегі жағдайда ұрықтардың тұнбасында шәуеттер, спермалар табылып, оның бірлі жарымы қозғалмай тұрса, онда оны криптозооспермия деп айтамыз. Және де организмде, ағзада кездесетін аутоиммунды конфликттер болады. Оны жаңағы мартес арқылы анықтап,
sonun көрсөткүчүн карап ары карай текшерүү керек па, керек эмес па сууну аныктап жатабыз. Жана да көп жагдайда кездешетин бул оруктун ичинде лейкоциттердин аныктоо. Бул жана мына жазылып тургандай пиоспермия. Эгер лейкоцит көбөйүп жатса да onun көрсөткүчтөрү өтө маңыздуу болуп келет. Лейкоциттердин көбөйүүнө байланыштуу ер азаматтарыбызды ары карай кандай зерттөөгө жиберүү, кай жагынан баштоо керек экенин сонун аныктайбыз. Гематоспермия болсо, бул спермадагы уруктагы таза тири кандарды аныкталуу деп түшүнөбүз. Onun себеби острый, жедел визикулиттер, жедел простатиттер болуу мүмкүн. Ону да сперма боюнча аныктоого болот. Ал кээ бир жагдайда осы көрсөткүчтөрдүн баарлыгынын бирге кездешүү мүмкүн. Муну олигоастенотератозоспермия деп атайбыз. Эң башысы осы үлгүнү алган кезде эң мастурбация әдісі мен аламыз деп айттық. Және де жағымсыз жақтары болады оның. Мысалы, анализ тапсыру барысында бір себептен аппликация етіп, сол кезде жыныстық актың үзілуі пайда болады. Ол кезде ең басы қобалжымай қайтадан басынан жинаған дұрыс. Сосын арнайы презерватив деген мүше қаптарды қолданбау керек. Сосын жақпалар, майларды қолданбаған дұрыс. Өйткені оның құрамында барлығында көбісінде спермаларды қозғалыштығын төмендететін компоненттер болады. Сосын көбінесе бірінші порцияны ыдысқа қабылдау барысында сыртына төгіп алып жатады біздің пациенттердің арасында болады. Сосын ең бастысы осы бірінші порцияны анықтап, бірінші порцияны нақты ыдысқа салып, соны зерттеген жақсы болады. Өйткені ең жақсы пісіп жетілген осы бірінші порцияда кездеседі ұрықтарын. Және де біздің орталықта осындай контейнерлер стерилді, одноразовый, бір реттік контейнерді қолданамыз. Басқа шеше ыдыстарға қолдануға болмайды. Жаңағы концентрациясы 10 жыл бұрын 60 миллионнан жоғары болып жатса, қазіргі заманда 15 миллионнан жоғары деп есептеп жатамыз. Өйткені ескі анықтау әдістері бойынша бұл жерде 3 камералы зерттеулер пайдаланған. Қазір оның бәрін қысқартып, 1 камералы зерттеулер Маклер камерасын қолданып, осы концентрацияның көрсеткішін сәл төмендеткен жағдайымыз бар. Және қозғалыстығына келсек, А фракцияда А, Б, С, Д деген көрсеткіштер көп жерде жас береді барлық жерде. Бұл дегеніміз А фракциясында ең жақсы қозғалады, тіке қозғалады және прогрессивті қозғалатын ұрықтарды анықтайды. Ал Б фракциясында осы үшеуінің екеуі ғана келеді, немесе жылдам қозғалады, немесе прогрессивті, ал немесе тіке қозғалып прогрессивті кездесетін түрлері болады. Ал С дегеніміз ол тек қана біреуін. Д деген Д категориясы ол ешқандай қозғалысқа түспейтін ұрықтарды анықтап жатамыз. Және шетелдік спермограмманың нәтижелерінде осындай көрсеткіштер көрсет, ПР, НП, ИМ деген осы прогрессивті ұрықтар кездесе, осындай көрсеткіштер прогрессивті және қозғалмалы ұрықтарды анықтайды. Ал прогрессивті қозғам не болмаса, онда НП деген көрсеткішпен белгілеп қояды. Қозғалыстарды зерттегенде көп жағдайда
A fraksiyasının 25%'dan jogoru bolsa, onda ülken normaga saykes dep anıktaymız. Al AB fraksiyası kategoriyası 40%'dan assa, onda osu körsetkiştermen jüktülüktün payda boluğu jogoru degen anıktama beremiz. Келесі эвакуатта лейкоциттердің анықталуы деп айттық бағана. Алдында нормада 1 миллионға дейін қалыпты болып келеді деп айтылған. Ең жақсы көрсеткіш ол 180 мыңға жуық лейкоциттер анықталу. Ал біз өзіміздің практикамызда 540 мыңнан астам лейкоцит анықталсақ, ары қарай уже тереңірек зерттеу керек екенін талай практикамызда көргенбіз. Оның себептері ома ағзаларының ішінде болуы мүмкін, аталық безінің айналасында болуы мүмкін және ұрық шығу жолдарында болуы мүмкін. Және де егер 1 миллионнан асып кеткен жағдайда, онда сперманың өзін инфекцияға анықтау және бақпа себін жасау, күре тамырларының узиін жасау және тікшек арқылы аталық бездің узиін жасау керек. Келесі слайдымызда осы біздің көп дәрігерлерден естіп жатамыз, көп пациенттерден естіп жатамыз. Бедеулік деген диагнозды қойып, сонымен көп елдер шошып, қорқып келіп жатады бізге. Бедеулік деген ол тек клиникалық диагноз. Одан ешқандай қорқудың қажет жоқ. Ол тек бір ғана зертханалық зерттеулердің нәтижесінен қойылатын диагноз емес. Оны ары қарай анық-қанығын зерттеп, ары қарай зерттелген дұрыс деп ойлаймын. Қазір оның бәрін келесі слайдтарда анықтап өтеміз. Бедеулік диагнозы негізі өте қиын, бірақ бедеулік диагнозын нақты қоятындай ешқандай себептен себепсіз, тек қана бір нәтиженің, бір спермограмманың нәтижесіне қарап қоюдың қажеті жоқ. Өйткені бұл бедеулікке алып келетін себептер деп анықтаған жөн, сол себептерді ары қарай анықтаған дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, келесі слайдта қарасаңыздар, бірінші көрсеткіште 1 миллилитрде 100 миллион ұрық шыққанның өзінде А қосу Б категориясы 22%, бұл жерде қозғалғыштығы төмен деген, бірақ концентрациясы өте жақсы. Бұндай көрсеткіште біз айта алмаймыз, сіз бедеусіз, бедеулік деп диагноз қоя алмаймыз. Біз анықтау керек, біз осындай жағдайда жүктілік болудың қанша пайызға шамасы бар екенін анықтау керек біз. Және де осы көрсеткіштің неліктен төмендегенін анықтау керекпіз. Және келесі мысалды қарасаңыздар, 4 миллион ұрықтың ішінен 67% жақсы қозғалатын ұрықтар анықталған. Бұл жерде де айтуға болмайды, жүктілік болмайды, жүктіліктің болуы өте қиын деп айтуға да болмайды. Жүктілік болады, барлық көрсеткіштерде де жүктілік болады, бірақ енді кішкене уақыт керек болады. Және келесі көрсеткіште концентрациясы қалыпты және қозғалғышы қалыпты, бірақ морфология жағынан сәл төменірек болып тұр. Құрылысы жақсы, сперматозоидтар сәл төменірек. Біз бұл жерде де айта алмаймыз, что сізде бала болмайды. Бұндай көрсеткіштермен де жүктілік пайда болған кездер болған. Және келесі мысалымыз жоғарғы мартест. Жаңа айтып кеткендей, мартест 50%-дан төмен болу керек деп айттық нормада. Егер 30-25-30%-дан жоғары кездесіп жатса, онда ары қарай тексеру қажет болады.
Өйткені ол бізге бірінші сигнал болып келеді. Мартестің 25-30%-дан жоғарылап кетуі. Ал егер 50%-дан жоғарылап жатса, онда түпкілікті иммунный бесплодия деп диагноз қойып, ер азаматтарымызға сізде мүлдем жүктілік болмайды деген шешім шығармау керек. Өйткені біздің орталықта біздің пациенттеріміздің арасында 100% мартест көрсеткіштері пайда болған азаматтардың өзіндік жүктілік пайда болған кездері бар. Бір емес, бір екі бала, үш балалар бар, азаматтар да бар. Мартесі 100% болып тұрса да. Ал кейбір азаматтарымызда барлығы қалыпты болып тұрып, мартесі 100% болып тұрса, тек қана себебі сол деп анықтауымыз керек. Ал келесі ең ауыр диагноз бұл азооспермия дейді. Спермада шәуеттің мүлдем болмауы ол бүкіл эякуляттың ішінен ұрықтың шықпауы деп аталады. Бүкіл біздің орталықта қаралған науқастардың арасында 10-15%-ға жуығы осы азооспермия диагнозымен келіп жатады. Бүкіл әлемде осы азооспермия деген 1%-ға дейін ерлер азаматтардың арасында 1%-ға дейін кездесіп жатады. Және ол азооспермияның ұрықтың болмауының себептерін анықтау керек ең бастысы. Ол екі жағдайда екі түрлі болып келеді. Бірі обструктивті азооспермия 40-45 жағдайда кездесе, обструктивті емес азооспермия 55-60 жағдайда кездеседі. Обструктивті азооспермия дегеніміз ол ұрық шығатын жолдардың қысылып немесе инфекциялар воспаление қабыну процестерін кесірінен ұрық шығатын жолдардың бітелуінен пайда болған азооспермияны біз обструктивті азооспермия деп атаймыз. Оның шешімі өте положительный, өте жақсы, функция арқылы ұрықты алып, эко жасауға болады, және де ұрық шығатын жолды қалпына келтіретін оталар да бар қазір. Ал обструктивті емес азооспермия келетін болсақ, оның себептерін анықтау керек. Кейбір жағдайда жаңағы айтып кеткендей, бала кезінде басынан кешірген вирусты паротит, свинка деп атаймыз, сосын криптархизм, жаңағы жұмыртқа ағзаларының бала толған кезде омыра ағзасына түспей қалуы, даму барысында жолда қалып кетуі, баланың ішінде қалып кетуі, соның бәріне ота жасалса, соның өзі де себеп болуы мүмкін. Және де гормоналдық өзгерістер болады. Жыныстық даму барысында оның бәрін ата-аналары қадағалап, баланы жақсы жетілуіне көмек күш салу керек. Біздің орталықта тексерілген науқастардың арасында жаңағы айтып кеткендей обструктивті азооспермиямен 70-47% науқастар алса, ал обструктивсіз азооспермиямен 52%-ға дейін науқастар қаралған осы уақытқа дейін. Обструктивті азооспермияның шешімі ол жаңағы айтып кеткендей биопсия жасау функция арқылы және реконструктивті қалпына келтіру операциялар жасау. Оның себептері қосалқы бездің қабынуы, туа біткен ұрық шығару жолдарының болмауы, аплазия, семибиносящих протоков деп атайды, оны да анықтау керек. Ұрық жолдарының байлап кетуі, неше түрлі операция кезінде, және де медициналық көрсеткіштермен осы ұрық жолдарын өздері байлатып жатады. Кейін уақыт өткеннен кейін оны қайтадан қалпына тура келтіру керек болып жатады. Және де
абструктивті емес азоспермияның оның себептеріне келетін болсақ, 38% жағдайда ол идиопатиялық азоспермия деп атайды. Оның себебі әлі анықталмаған, көп жағдайда белгісіз болып қалып жатады. 15% ол жыныстық жолмен жұғатын жыныстық жолдардың қабынуы, инфекциялар және генетикалық аурулар, Клайнфельтер синдромы және де гипогонотропты, гипогонадизм белгілері болып жатады. Біздің орталықта осындай науқастардың көмек жасап жатырмыз. Микротеза деген микрохирургиялық аппаратпен жұмыртқаның ішінен ұрықты тауып, сомен эко жасап жатқан жайымыз бар. Осы эконың нәтижесінде көп кісілерге көмегіміз тиіп жатыр. Алдыңғы слайдқа келетін болсақ, 2014-2015 аралығында біздің орталықта 86 микротеза бағдар операциясы жасалған, оның 57% біз ұрық анықтап жаттық. Және де біздің бақылау бойынша көп 40% жағдайда ұрықтың өзгерісіне алып келетін және еркектерде бедеулік шақыратын себептерінің бірі ол варикоцеле. Ұма ағзаларының қан тамырларының кеңеюі болып табылады. Соның шешімін анықтап, басқа да себептер бар. 20-25% жағдайда жаңағы айтқан идиопатиялық себептер, 15% жағдайда инфекциялар жыныстық жолмен жұғатын. Келесі слайдымызға келетін болсақ, азооспермияның диагностикасында ең бастысы әр дәрігер, әр уролог өзі УЗИ жасап, ұма ағзаларын қолмен пальпация жасап, УЗИ-ін жасап анықтаған жөн. Егер де азооспермия мен келген науқасты УЗИ-мен қарағанда көп жағдайда мынандай анықтап жатамыз. Мынау жұмыртқа болып жатса, осы қосалқы бездің құйрығының ісінуі ол бізде абструктивті белгіні білдіреді. Мынау қосалқы бездің денесінің ісінуі тоже абструктивті белгіні ұрық жолдарының бітелуін білдіреді. Ал кейбір жағдайда ұрықтың шықпауы, өзгеріске ұшырауы мынандай жұмыртқадағы кальцинаттардың пайда болуына байланысты болып жатады. Идиопатиялық бесплодия деп атап жатамыз. Кальцинаттар кейбір жағдайда азырақ болса, ал кейбір жағдайда өте көп кездеседі. Ал көп кездесетін жаңа 40% жағдайда кездеседі деп айттым ғой, варикоцеле. Бұл кезде де ұма ағзаларының температуралық режимі өзгеріп, ұрықтың түзілуіне, пісіп жетілуіне кері әсерін тигізіп жатады. Біздің ең алтын стандарт болып микрохирургиялық варикоцелені жою болып табылады. Әлемде бүкіл әлем осы стандарт бойынша жұмыс істейді. Отадан кейін қайтадан тамырлардың отадан кейін қайтадан тамырлардың пайда болуы рецидив деп атады. Ол 0.4%-дан 1%-ға дейін соңғы 3 жылдың ішінде біздің қолдану барысында 1%-ға 0.5%-ғана науқастарда рецидив болған. Артерияның зақымдануы және басқа да лимфа тамырларының зақымдануы ол 1%-ға жуық кезі жатады. Мынау біздің микрохирургиялық ота бөлімшесі, ота бөлімі біздің микроскоп операциялық және 18-20 есе үлкейткендегі мынау варикоцеленің көрінісі. Бұның маңыздысы ұрық шығатын каналды сақтап қаламыз және де ағзаға керек ары қарай жұмыс істеуіне жақсы қолайлы
жагдай жасоо үчүн лимфа тамырлары жана артерия тамырларын баарын сактап, тек гана кеңейген веналарды, кеңейген көк тамырларды жана да калыпты көк тамырлардын баарын көзүн жоямыз. Эгер кортундуга келетин болсок, осы бүгүнкү аңгемебиздин баарын кортундай келе, эң басты эмнин анализдин көрсөткүчү эмес, эмнин натыйжеси болот. Бул жүктүлүктүн пайда болуу, эрле зайыптар дүйнөгө бала келтирсе, айел бактына ээ болуп, бала көтөрүп дүйнөгө бала келсе, одан астан бакыт жок деп эсептейбиз. Назарларыңызга рахмет, сурактарыңыз болса жооп берүүгө дайынмын. Биздин көрөрменибиз кошулуп экен. Асел деген көрерменіміз қосылып деген астенотератозооспермия деген диагноз қойылып дейді. Оның ары қарай үйленгендеріңізге неше жыл болды біріншіден, екіншіден дәрігерге ер азаматыңыз қаралды ма, соны анықтау керек. Бұндай диагнозбен бала көтеруге болады. Жаңа айтып кеткендей, барлық көрсеткіштері төмен болса да, ұрықтың қозғалғыш ұрық болса, концентрациясы жақсы болса, онда бала көтеруге болады. Дәрінің күші бірінші себебін анықтау керек. Неліктен бұндай жағдайға жеткен. Сосын ары қарай дәрі-дәрмектің күші келе ма, келмей ма, соны анықтау керек. Дәрі-дәрмектің күші кейбір жағдайда нақты себебі жойылмаса, дәрі-дәрмектің күші уақытша ғана әсер береді. Ең бастысы себебін анықтау керек. Қай қаладан хабарласып отырсыздар? Өзен дейді. Сізге қазір жазып жіберейін, қандай тексерулер қажет. Алматыға келуге мүмкіншілік бола ма екен сіздерде? Ол жерде айтып кет, жаңа вебинарымызда айтқандай, бүкіл көрсеткішін анықтауға қарау керек. Құрамында лейкоцит бар ма, жоқ па, концентрациясын, сұйылу уақытын және де МАР-тест жасалды ма, морфологияның көрсеткіштері болады. Басының өзгер, ұрықтың басы, денесінің, құйрығының өзгерістері болады. Соның бәрін хабарласуға қарау керек болады. Әрине хабарласуға болады. Қазір дамыған заман, технология өте көп, WhatsApp,
интернет, фейсбук арқылы хабарласуға болады. Басқа сұрақтар болса, басқа сұрақтар болса, мынау телефон арқылы хабарласуға болады. Запись бойынша немесе тікелей телефон арқылы хабарласуға болады. Құрметті көрермендер, достар, егер сұрақ болмаса, онда вебинарымызды аяқтауға рұқсат етіңіздер. Келесі кездескенше деніңіз сау, басыңыз аман болайық. Бәріңізге рахмет.